Каспий педагогика және салалық технологиялар колледжі оқуға шақырады. 2021-2022 оқу жылына мына мамандықтар бойынша күндізгі оқу бөліміне студенттер қабылдайды. Мамандығы мектепке дейінгі тәрбие және оқыту, біліктілігі мектепке дейінгі тәрбие мен оқыту ұйымдарының тәрбиешісі, мамандығы дене тәрбиесі және спорт, біліктілігі дене тәрбиесі мұғалімі, мамандығы бастауыш білім беру педагогикасы мен әдістемесі, біліктілігі бастауыш білім беру мұғалімі, біліктілігі шетел тілінен бастауыш білім беру мұғалімі, мамандығы өзін өзі тану, біліктілігі бастауыш және негізгі орта білім берудің өзін өзі тану мұғалімі, мамандығы информатика, біліктілігі бастауыш және негізгі орта білім берудің информатика мұғалімі, мамандығы құқықтану, біліктілігі заңгер, мамандығы тігін өндірісі және киімдерді үлгілеу, біліктілігі техник технолог, біліктілігі тігінші, мамандығы қонақ үй бизнесі, біліктілігі супервайзер, біліктілігі әкімші. Сырттай оқу бөліміне мына мамандықтар бойынша оқуға қабылдайды. Мамандығы мектепке дейінгі тәрбие және оқыту, біліктілігі мектепке дейінгі тәрбие мен оқыту ұйымдарының тәрбиешісі, мамандығы дене тәрбиесі және спорт, біліктілігі дене тәрбиесі мұғалімі, мамандығы құқықтану, біліктілігі заңгер. Құрметті мектеп бітіруші түлектер, мамандық таңдау – өз болашағыңды таңдау. Мамандық таңдау – өміріңіздің бір кірпішін дұрыс қалау. Олай болса, мамандық таңдауда жаңылмай, дұрыс таңдау жасауларыңызға тілектеспіз. Біздің мекенжайымыз: Жаңаөзен қаласы, Көктем шағын ауданы, 2 А үй, Каспий педагогика және салалық технологиялар колледжі. Байланыс телефондары: 92 326, 92 328.